Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда мен аяулым Күлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Қазір көретіндеріңіз. Қарулы қақтығыс болып жатқан Израильде 400-ден астам қазақстандық болуы мүмкін. Отандастарымызды елге қайтару қалай жүзеге аспақ? Сыртқы істер министрлігінің мәлімдемесі сәлден соң. Ауғанстанда жер сілкінісінен қаза тапқандар саны 2000-нан асты. Қазақстан зілзаладан зардап шеккен елге гуманитарлық көмек жібермек. Еліміздің бірнеше қаласында жатақхана тапшылығы байқалады. Оқуды емес, баспана қамын ойлап жүрген жастар мәселесі қалай шешіліп жатыр. Израильде жүрген 120-ға жуық Қазақстан азаматы елге оралуға өтініш білдірген. Сыртқы істер министрлігінің ақпарына сай, әзірге қарулы қақтығыс болып жатқан мемлекетте зардап шеккен немесе кепілдікке алынған отандастарымыз туралы мәлімет жоқ. Дегенмен Израильде есепте жоқ 400-ден астам қазақстандық болуы мүмкін. Қазір сыртқы істер министрлігінде жедел штаб құрылған, мамандар шетелде жүрген біздің азаматтармен байланыс орнату мақсатында түрлі мессенджерде чат ашып көрсету бойынша жұмыс істеп жатыр. Жедел штабқа 2 күнде 500-ден астам қоңырау түсіпті. Бүгінгі таңда бізге Израильде қаза болған, зардап шеккен және кепілге алынған қазақстандықтар туралы ақпарат келіп түскен жоқ. Кейбір авиарейстердің тоқталуына және бірқатар авиатасымалдаушылардың Израильге рейстерді орындаудан бас тартуына байланысты Қазақстан елшілігі Air Astana әуе компаниясымен бірлесіп, Қазақстанға оралуға ниет білдірген азаматтардың тізімін қалыптастыру, сондай-ақ оларды одан әрі қауіпсіз жерге шығаруды ұйымдастыру бойынша пысықтау жұмыстарын жүргізуде. Айбек Смадияровтың айтуынша, жақында Израильге арнайы репатриациялық рейс шатын болады. Айта кетейін, 7 қазан таңертең Израиль Газа секторынан зымыран атқылаған еді. Шабуыл үшін жауапкершілікті палестиналық Хамас ұйымы өз мойнына алды. Олардың әскери қолбасшысы Мухаммед Әлдейв Бури Алякса операциясының басталғанын мәлім еткен бейне үндеу жариялаған еді. Ал Үндістанда су тасқынынан 77 адам қаза тапты. Табиғи апат елдің солтүстік шығысындағы Сикким штатында болған. Әзірге 100 адамның хабар ошарсыз кеткені белгілі. Әл-Жазира ақпарат агенттігінің хабарлауынша марқұмдардың арасында үнді армиясының қызметкерлері де бар. Ауа райының қолайсыздығы әуе күштерінің жұмысына кедергі келтіруде. Сондықтан апат орнына көмекке шығып жатыр екен. Синоптиктердің болжамынша су тасқынына тропикалық дауыл себеп болыпты. Салдарынан Қонақ тау көлі арнасынан асып, мұздықтарымен қоса төмен қарай ағып, жол бойындағы ғимараттардың бәрін жапырған. Жергілікті билік 1200-ден аса үймен 15 көпір қирағанын айтады. Табиғаттың тосын мінезі Ауғанстан халқында бүгерге салды. Елде жер сілкінісінен қаза тапқандар сан артты. Соңғы ресми дерек бойынша 2445 адамның опат болғаны белгілі. Алайда құрбандар одан көп болуы мүмкін дейді жергілікті билік. Қазір жермен жексен болғаны Герат қаласында құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Қайғыдан қабырғасы қайысқан халыққа біздің ел билігі гуманитарлық көмек көрсетпекші. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен жақын арада апат аймағына азық түлік, шатырлар, дәрі-дәрмекпен киім-кешек жеткізілмек. Бұдан бөлек үйінділер астында қалған адамдарды құтқару үшін төтеншеліктер мен кинолық мамандарда жіберіледі. Айта кетейік, осыдан 2 күн бұрын Герат қаласында зілзала болып, 1500-ға жуық үй қирап қалған еді. АқШ-тың геологиялық қызметі жер сілкінісінің қуаты 6,3 балға дейін жеткен деп мәлімдеді. Ел жаңалықтары. Енді медициналық сақтандыруы жоқ адамдардың көлік жүргізуіне тыйым салынуы мүмкін. Жаңа ереже жайлы бүгінгі үкімет сағатында Ажар Ғиният айтты. Денсаулық сақтау министрінің ақпарынша қазір қаржы жүйесі актуарлық есеп қисаптың өсіп келе жатқан шығындарын көтер алмай отыр. Сол себепті сақтандыру қоры алдағы уақытта өз міндеттемелерін толық орындай алмай қалуы мүмкін деген болжам бар. Бүгінде ел бойынша жағдайы төмен 1,5 миллион қазақстандық міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне енбеген. Тағы 3,5 миллион адамның тұрақты табысы бола тұра сақтандыру қорына тіркелмеген. Отбасының цифрлық картасы арқылы сараптама жүргізіп, осындай олқылықтарды анықтадық, деді бас дәрігер.
Жүйені ұзақ мерзімді қаржылық орнықтылығын қамтамасыз ету үшін келесі қажетті шарттарды ескеру қажет. 2025 жылдан бастап әр азамат міндетті салықтық декларациясын тапсырады. Сол арқылы сақтандырылмаған азаматтардың табысы белгілі болады. Және шамамен 700 мыңнан астам адам мәмс жүйесіне енгізу көзделіп отыр. Шығыс Қазақстан облысында 230-дан астам адам қаржы пирамидасына оңбай алданған. Олар 350 миллион теңгеден астам қаржысын ойланбастан құйып жіберіпті. Алаяқ фирманың әрекетін қаржылық мониторинг агенттігінің облыстық департаменті әшкереледі. Қазір құрылымдық бөлімшенің басшысы қамауға алынған. Тергеу барысында олардың соңғы бір жыл ішінде жалған фармацевтикалық компания ретінде тіркеліп, өз қызметін әлеуметтік желі арқылы іске асырып отырғаны белгілі болды. Нәтижесінде салымшылардан заңсыз ақша алып келген. Қаржы пирамидасына шығыс Қазақстан облысы бойынша 234 азамат 350 миллион теңгеден астам қаражат салған. Іс бойынша қаржылық пирамиданың құрылымдық бөлімшесінің басшысына соттың санкциясымен қамақта ұстау бұлтартпау шарасы қолданылды. Тергеу жалғасуда, қылмыстық процесті кодекстің 201-ші бабына сәйкес өзге мәліметтер тергеу мүддесі аясында жария етілуге жатпайды. Жатақхана мәселесі алдағы 2-3 жылда бір жола шешіледі. Бұл ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбектің болжамы. Айтуынша, дәл қазір тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жуырда Алматыда студенттерге арналған тағы бір жатақхананың құрылысы басталмақ. Әріптесім Оразай Нұртай айтады. Алматыда бой көтеретін жаңа жатақхана Нархоз университетінің студенттеріне берілмек. Нысанның салтанатты рәсіміне министр мен әкімдік өкілдері қатысты. Оқу орны басшылығының айтуынша, Емен атты студенттер үйі ашылса 400-ден астам білімгерді жатын орынмен қамтуға мүмкіндік тумақ. Мы начинаем этот проект. Жобаны осы айда бастаймыз. Қазір тиісті сараптамадан өтіп жатыр. Содан кейін құрылысын жүргіземіз. Келесі жылдың қараша айында қолданысқа беруді жоспарлап отырмыз. Университет президентінің сөзінше жаңа жатақхананы салуға 7 миллиард теңге қарастырылған. Құрылысын шетелдік компания жүргізеді. Айта кететіні, бұл Алматыда салынатын жалғыз жатақхана емес. Қаланың даму бағдарламасына сәйкес шаһарда 25-ші жылдың соңына дейін жалпы 12 мың адамды қамтитын студенттер үйін салу жоспарланған. Нархоз университеті бұлардың өздерінің жері. Бірақ осы жердің өзіне салу үшін бірнеше мәрте тұрғындармен кездесу керек болды, түсіндіру керек болды. Бұл үлкен қала, қаланың қақ ортасы болғандықтан, яғни талаптар өзгешерек болады. Алматы қаласы дамуының жол картасында көрсетілген көрсеткіштен біз бірнеше есе артық орындаймыз деген үмітіміз бар. Ал министр Саясат Нұрбектің айтуынша, бүгінде жатақхана тапшылығы Астана мен Шымкентте де бар. Алайда Алматыда қатты байқалады. Мұны министр жалдамалы пәтердің бағасымен байланыстырады. Сондықтан жастарды студенттер үйімен қамту қазіргі негізгі міндеттердің бірі болып отыр деді. Биылдың өзінде 32 жатақхана тапсырылады жылдың соңына дейін. Жалпы Алматыда қазіргі тапшылық бір 10 мың төсек орынға түсті. Соның өзін біз қазір хостелдермен, қонақ үйлермен келісім шарт жасау арқылы мүлдем жоюға тырысып жатырмыз. Жалпы бұл мәселе түбегейлі 2 жылдың ішінде шешіледі. Алматыдағы 35 оқу орнында биыл 197 мың жас білім алып жатыр. Соның 126 мыңнан астамы басқа өңірден келген. Оқу жылы басталған шақта Алматының өзінде 32 мың студентке жатақханадан орын жетпеді. Сол кезде оларды хостелдерге, қонақ үйлерге, жекеменшік жатақханаларға жайғастырған болатын. Оразай Нұртайұлы, Рашид Якупов, Алматы телеарнасы. 19-шы жазғы Азия ойындарының женгпаздары елге оралды. Ел абыройын асқақтатқан спортшыларды Алматы әуежайынан туған туыс, дос жаран мен жанкүйерлер қошемет көрсетіп қарсы алды. Әлемдік аренада Қазақстанның көк туын желбіретіп жүлделі боп қайтқандардың қуанышында шек жоқ. Женгпаздармен әріптесім Гүлмарал Изатқызы тілдесіп келді. Джи-джутсыдан үздік үштіктің қатарына кірген спортшының бірі Алдияр Серік. Қола жүлдені қанжығаға байлаған ол сингапурлық қарсыласын 2-0 есебімен жеңген еді. Спортшы бұл жеңісін ұзақ күткенін айтады. Жасым 13-те болғанда тікелей эфир қараған болатын. Мен ағаларым күрескен қараған. Және дәл осылай әуежайға келіп, оларды қарсы алған болатын. Ол кезде 13 жаста жүзуді енді бастаған кездерім болатын.
медальді көріп, медаль қолыма ұстап, бұл маған үлкен мотивацияны берді. Осы спортты ары-қарай қолдауға, жалғастыруға. Міне, Аллаға шүкір, енді 4 жыл тез өтіп, осы жетістікке жетіп отырмыз. Асланбек Шымбергеновті де алматылықтар әуежайдан сән салтанатпен қарсы алды. Естеріңізге сала кетейік, бокстан ерлер құрамасы халықаралық жарыста бір күміс, екі қола медальді қанжығаға байлады. Күміс Қамшыбек Қоңқабаевқа тиесілі, ал қола медальдің біреуін 92 келідегі Сағындық Тоғанбай еншілесе, екіншісін ел қоржынына Асланбек Шымбергенов салды. Бірінші орын алуға барғам негізі. Енді алған қалауымен үшінші орын алып қалдым. Анализ жасап, бойды табрет көріп, арғыры ембек етіп, мықты болып ораламыз. Әр спортшының арманы олимпиада ғой. Сол бізде олимпиадан армандап, алға мақсат қойдық. Енді сол олимпиаданың шыңын бағындыру үшін бар күшімізді, бар күш-жігерімізді саламыз. Ал бокстан ұлттық құрама бапкері додада спортшылар көрсеткен нәтиже көңіл көншітпеді дейді. Алайда әлі де алға ұмтылып, еліміздің әнұранын әлемдік спорт аренасында шырқау үшін барымызды саламыз деп отыр. Көңілге елге келгенде әрине елді сағынып келесің ғой, бірақ жарыстың қорытындысымен көңілге жақсы емес. Неге десек, алға қойған мақсаттарға жете алмадық, әртүрлі жағдайларға байланысты. Сол себептен қолды түсірмейміз, ары қарай дайындаламыз. Уақыт көрсетеді. Айта кетейік, 17 күн бойы 45 мемлекеттің 11 мыңға жуық спортшысы бақ сынаған додада ұлттық құрама 10 алтын, 22 күміс, 48 қола медаль алып, жалпы командалық есепте 11-ші орынды иеленді. Гүлмарал Изатқызы, Хангелді Ахметханов, Алматы телеарнасы. Алматыда бәйгеден Қазақстан чемпионатының финалы өтті. Дүбірлі доданың жалпы жүлде қоры 82 миллион 500 мың теңге. Еліміздің түкпір-түкпірінен келген үздіктер ақтық сында өнер көрсетіп, кіл мықтылар анықталды. Аламан бәйгенің қалай өткені жайлы толығырақ сюжетте. Салтанатты шара алдымен Ұлы Дала жорығы 2023 марафон бәйгесінде 3-ші орын иемденген Алматы қаласының командасын марапаттаумен ашылды. Араға көп уақыт салмай ардагер атбегі Сәбит Жанкөліковтен ақпат алған шабандоздар атқа отырып жарысты бастады. Чемпионат финалы бәйгенің 7 түрі бойынша өтті. Бірінші келген ат Орасан Зор деген менің қол тумам, өзімізде туған. Биыл Тазақанда ағылшын. Оның әкесі Новая Зеландияда туылған, Австралияда шапқан, Южный Африкада мен алып келдім. Шешесі осында үлкен бәйгелерді ұтқан. Бәйге ұлттық спорттың ішіндегі ең маңыздыларының бірі. Қазір жарыстар кестесі жарияланған, арнайы күнтізбе дайындалған. Ұлттық спорт түрі жылдан жылға жаңа деңгейге көтерілгенімен, әлі шешімін таппаған мәселелер де аз емес, дейді Бәйге Федерациясының президенті. Бізде қазақ жері, например, бізде Қазақстанда атты бөлмейді. Дүние жүзінде ат бөлінеді, спортивный лошадь деп саналады, жаңағы басқа. Бізде соғымды бір лошадь, спортивный лошадь. Біз енді қазір мемлекетпен жұмыс етқанымыз, мессельхозбен. Сол әдені бөлу керек. Спортивный ат деген спортивный ат болу керек. А басқа ат ол басқа ат түрлері болу керек. Енді қазір қиын мәселе сол болып отыр. Финалда еліміздің бірнеше өңірінен 160-тан астам тұлпар қатысты. Жарыс ұйымдастырушылары 4-ші және 5-ші орын алған шабандоздарды да ұмыт қалдырмай ақшалай сыйлықпен марапаттады. Жүлде қоры үлкейген сайын бәйгенің аттарының да деңгейі өсе береді. Осы уақытқа дейін сатып алынып жатқан аттардың примерно бағасы 12 мың, 10 мың доллардың төңірегінде болса, ары кеткенде. Қазір 30 мың, 50 мың, 60 мыңға дейін ат сатып алынып жатыр. Ол бәйгенің деңгейінің өскенін көрсетеді әрине. Биыл 36 шақырымға созылған Ұлы Аламан бәйгесі тұңғыш рет өткізілді. Чемпионатқа ұлттық спорт қауымдастығы мұрындық болды. Жансая Олжабек, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы. Сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.